Тікелей эфирде жаңалықтар. Былтыр өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында қаладағы 23 кәріз станциясына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, автоматтандыру жүйесіне көшті. Ал биыл тағы 11 кәріз сорғы станциясын қайта жаңғырту жоспарда. Бүгінде қала бойынша 62 кәріз сорғы станциясы бар, оның басым бөлігі ескірген. Сондықтан тозығы жеткен станцияларды жаңартып, заманауи технологиялармен қамтамасыз ету мәселесі кезең-кезеңмен шешілуде, дейді мамандар. Былтырғы жылы 23 данасын қайта жаңғырту жұмыстарын жүргізсек, осы биылғы жылға тағы 11 данасын осы бағытта қайта жаңғырту жұмыстарын жүргізуге қазір жоба сметалық құжаттары толыққанды әзірленді. Енді алдағы уақытта қаржыландыру жұмыстарын жүргізу мақсатында тиісті министрліктермен ұсыныс беріліп отыр. Сондай-ақ брифинг барысында Қызылорда су жүйесі мекемесінің басшысы Марат Жамиев сұхбат берді. Айтуынша, қалада 20 жылдан бері су өлшегіш құралдарын жаңартпаған тұтынушылар жетерлік. Ал ауыз су мен кәріз қызметі үшін тұрғындары берешегі 400 миллион теңгеден асып жығылады. Бұл өз кезегінде сала мамандарының жұмысына айтарлықтай кері әсерін тигізуде. Қаражат болмаса, біз жанар жағармай уақытылы сатып алмаймыз. Қаражат болмаса, біз запчасти аламаймыз да, аварияларды уақытылы қалпына келтіре алмаймыз. То есть, біздің жаңағы бәрі бір-біріне байланыстырған. Ол шығының бәрі біздің бекітілген тарифте бәрі қаралған, бәрі есептелген. Сол себептен, қазір бір тұтынушы, немесе екі тұтынушы, немесе он тұтынушы төлемей қалған жағдайда біздің мекемеге уже кері әсерін тигізеді.